Parlament Meclisi'nin deputatları kezekte kanikulda avul elde aralap saylaushilarmen kezdesuude dasturga aynaldırdı. Bugün Tömengi Palata ökili Serik Egizbayev öngirge jumus saparmen geldi. Ol oblus ortalığında gana emes, audandarga da saparlap jurtçılıkpen jüzdeset. Halk kalausu aldımen özü ökildik ететін avul partiyasının müşelerimen birge özekti meselelerde talkıga saldı. Parlamentke Ауыл Халықты Демократиялық Патриоттық партиясынан сайланған Серік Егізбаев партияластарымен ауыл шаруашылығы саласындағы қордаланған мәселелер жөнінде пікірлесті. Өйткені партияның сайлауалды бағдарламасының негізгі ұстанған бағыты ауыл шаруашылығы саласын өркендету болатын. Негізгі мақсатымыз осы біздің ауыл партиясының депутаттары, соның ішіндегі мәжіліс депутаттарының осы азғана 4 айдың ішінде істеген жұмыстары жөніндегі есебі сияқты, сонымен қатар деген осы жерде өткен сайлау кезінде осы біздің ардагерлерменен, осындағы зейнеткерлерменен, ауыл шаруашылығы саласындағы жаңағы үлкен жоғарғы оқу орны Жаңғыр қанатында университетпенен, Жайық еті үлкен корпорациясының коллективтерімен кездескен. Ал енді мінекей сол кездескеннен кейінгі берген уәделері қалай жүріп жатыр, не істеліп жатыр, осы мәселесінде келді. Парламентте қазіргі кезде 6 партия иықтіресе жұмыс істеуде. Көп партиялық жүйе еліміздегі демократиялық үдерісті дамытуға тың серпін береді, деді Серік Егізбаев. Парламент қабырғасында талқыланатын мәселелер де әрқилы. Олардың шешімін тауып, заңдылығына дұрыс көзқарас қалыптастырудың мәні зор. Халық қалаулысымен кездесуде партияластары түйткілді мәселелердің тиегін ағытып, түйінін бірге шешу жолдарын талқыға салды. Қысқа сессия болды біздің көктемгі жазға дейін. Енді бір жұмадан кейін күзгі сессиямыз басталады, негізгі жұмыстар. Сондықтан қазір осы өңірге келіп, біздер әріптестерімізбен ертең арғы күндері біздер аудандарға шығамыз, халықпен кездесеміз. Сол кезде көтерілген мәселелерді қарап, алдымыздағы тұрған мақсаттарға, алдымыздағы тұрған жаңағы жоспарларымызға соған пікірлерін бір жинап, ертең біздер күздегі жаңа бастайтын жұмысымызға осындай кездесулердің маңызы зор деп ойлаймын. Сол үшін біздер келіп, ең бірінші кездесуімді өзімнің партияластарыммен осы жерде бастап жатырмын. Ауыл партиясының облыстық филиалында өткізілген актив жиналысынан соң парламент депутаты Жайық ет жауапкершіліктері серіктестігінде болып, өндіріс орнының жұмыс барысымен танысты. Өндіріс кешені құс өсіріп, өнімін шығаратын өңірдегі ірі кәсіпорын. Одан соң халық қалаулысы облыстық аумақтық басқармасында ауыл шаруашылығы мамандарымен кездесіп, соңғы кездері үлкен мәселе киік санының көбеюі әңгіме өзегін айналып, шаруалардың пікірлері тыңдалып, шешу жолдары талқыланды. Лоқпан Елеу, Рүстем Ишжанов, Қалыбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.